Адвокат мамандығы осыдан 2000 жыл бұрын көне Римде пайда болған. Байырғы заманда аталмыш мамандықтың иесі тілге шешен, ойы ұшқыр, шешімі ұтқыр. Ел көсемдері ғана атан алған. Заң алдында адам бостандығы мен құқығын қорғап, әрі сақтап жүретін. Адвокаттық мамандығының қырсырын нақ қазір білетін боламыз. Абай хәкім әділдік ізгіліктің іргетасы. Кімде кімнің әділдігі жоқ болса, оның ұяты да жоқ деп айтқан еді. Иә, ақты ақ деп қараны қаралауды, шындықты жасымай тура айтуды әдетке айналдырған Шолпан Мылтықбекова адвокат болып қызмет жасағанына биыл 12 жылдың жүзі өтті. Осы уақыт аралығында бірнеше істі қозғап, талай жетістікке де жетті. Зорлауға әрекеттенген жігіт пен қыздың арасындағы істер болды. Сонда кейінірек сол істі жақсылықпен аяқтап, істі қысқартқаннан кейін, олар бір-екі айдан кейін үйлену тойларына шақырған кездер болған. Бір қызығы, бұл істі адвокат ханым бірақ сөзбен тоқтатыпты. Сондағы айтқан түйіні мынадай болыпты. Баяғыда бір хан өз қызы жылқышы баламен қосылғанын біліп қойып, жылқышының басын кесуге бұйырған екен. Содан басын кескелі тұрған кезде, басын жаңа дарға асып жатқан кезде, соңғы сөзді сұрайды міндетті түрде. Сол соңғы сөзде не айтасың десе, байқұс жаңағы бозбала айтқан екен. Көктем айы келгенде жылқыменен бие бас, жаз айлары келгенде нар түйемен түйе бас, 25-ке келгенде қыздамас, олдамас деп айтқан екен. Шолпан Мылтықбекова әрбір сот отырысына аса үлкен жауапкершілікпен, әрі дайындықпен келеді. Ол көбіне халықтан алған мысалға келтіре отырып, сөз таластырады. Десек те, дау-дамайдың ортасында жүру оңай емес. Тіпті денсаулыққа зиянын тигізетін сәттер де болады, дейді адвокат ханым. Я іштей қынжылып, сондай қатты қиналған кездерім, тіпті түсіме кіріп, түсімде жаңағыдай жайсыз ұйықтайтын кездерімде болған. Себебі мен әрбір өзіме алған жаңа өзім қорғауымдағы адамды барынша жақсы жағынан, барынша осы қылмысты жасау барысындағы жақсы жақтарын, не итермелегенін бәрін саралап, ғылыми түрде бір тұжырым жасап отырам. Шолпан бала кезден әділдікті жаны сүйеді. Әділ болу оның бойына дарыған қасиет. Сол себепті ол әрбір істі қолға алмас бұрын қылмыскермен жақынырақ танысып, адамның ішкі тазалығына мән береді. Негізі қорғаушы ретінде кісі өлімін жасаған қасақана кісі өлімін жасаған кісілерге өзім жоламаймын. Қазақта сөз бар, болмайтын істің басында болма, бітпейтін даудың қасында болма деп. Ол жерде кісі өлген жерде міндетті түрде бітпейтін дау болады. Әрине қасақана өлтіру деген ол, қасақана кісі өлімін жасау деген ол өте үлкен ауыр қылмыс. Соның ішінде ауыр қылмыстар ретінде терроризм, соның ішінде жаңағы балаларды өлтіру, тағы да басқа бір-екі өзімнің жаңа принципиалдық қорғауға бармайтын істерім бар. Қызығы да шыжығы да мол кәсіпті нәсіп еткен Шолпан Мылтықбековаға сәттілік тілейміз. Ал сөз соңында адвокат ханым кеңес тілектерімен бөлісті. Бүгінгі заманда өте көп қылмыс жасайтын азаматтар өте көп. Оның барлығының жауабы біз білмедік. Біз заңды білмейміз, біз оқыған жоқпыз, біз заңгер емеспіз дейді. Бірақ ол жауапкершіліктен оларды босатпайды. Міндетті түрде оған жауапкершілік бар. Сондықтан әрбір айтқан сөзіне абай болу керек халқымыз. Әрбір істеген ісін ойланып жасау керек. Қазір бір ауыз сөзбенен сотталып кетіп жатқан азаматтар бар. Әрбір қадамымызды аңдап басайық ағайын. Бүгінге осы. Шынар Оларханқызы, арнайы жаңа күн үшін.